Ықыласыңмен жұлдыздай келем жанып. Бай қазақ, бағлан қазақ, байтақ қазақ, болжайтын болашағын кең аңғарып. 2 жылдан бері қарай арамызға кірмеді нелер сынақ, нелер қауіп. Қиындықпен қайыспай күресетін ерлігіңнен өзгеше көрем жарық. Алашым біз жеңеміз барлығында тау тұлға ерлерің бар берер бағыт. Таудың өзін сұраса қазы құрт бар, кемеңді әкете алмас жел аударып. 175 жылында Наржамбылдың жөн шығар маржан сүзген терең барып. 110 жыл дауылғасын туғанына қазығын іріліктің берер қағып. Мұқағали өлеңнің мұз балағы сай туған бес қаруы беренді алып. Жүрсін аға тойыңыз құтты болсын, ылайық бір басыңа беделді алып. Тұлғалардың тойында топқа түсіп өлшейтін кез келіп тұр өрімді анық. Ақсуаттағы айтыстан бері қарай сағынып сахнаны көре алмадық. Оралдағы алтын домбыр айтысына азаматтық шықпайға бейне алмадық. Өткен жылғы 5-6 айтыста да соңынан салқар көштің ере алмадық. 3 күн бұрын шақырту келген кезде алағыздым өртеніп денем жанып. Кім білсін осы жолы келмегенде өлермедім ішімді өлең жарып ай. Ау сайласа Таймурулға тұрмаңдыққа, сай тұрам Қобыландыдай құрбандыққа. Айналдым қасиетіңнен алаш елім бас иген бойын ұрық тұнған құртқа. Айтыста үлкен жорық ұлы шерім саралы сөз сайлайтын тыңдарлыққа. Шыңғысхан заманында жорықтарға аттанарда қол қойып тыңжарлыққа. Басынан жүреді екен ақ бұлт еріп қонған бие секілді тұрғандыққа. Темушін арқаланып қарайды екен үйреніп төбесінде тұрған бұлтқа. Темушін Шыңғысхандай ақ бұлтым болмаса да ақынмын қазақ деген жыр жандылыққа. Ақ бұлты бар адамдай арқаланам, сүйініп алақанын ұрған жұртқа. Ай қонғандай бүршік жарып талға көктем, ай сәуле қош келдің бе арман еткен. Бұл айтысқа үш бірдей ару келді Нұрила сара жолын жалғап еппен. Сол үштің бірін маған нәсіп еткен, мейірімді десеңші Аллам еткен. Өз басым қиын қатты қуандым ғой, арадай гүлін тауып балға жеткен. Кешегі Жамбыл менен Айгүмістей айтыс жасап кетейік ардан өктем. Бос сөзге бой алдырсақ ел кешірмес, жарамас айтар ойды арзан еткен. Себебі біздің халық ежелден-ақ жанынан арын биік ардақ еткен. Түріңнен қуанғаның білінбейді, бар ма еді бұрын соңды қарғам өкпең. Аңшылық мінезім жоқ қансонарда, қыраны түлкі қуып қанға бөккен. Сондықтан ойлағаным болмады-ау деп тәкаппарсып қарама паңдап өктім. Жадырап отырсаңшы айналайын, жас қыздай жабырқамай шалға кеткен ай. Қарамай құсап қумаймын, қарамай құсап қумаймын, құнығып қатты аңдымен. Арудың жанын қашанда таусылмас тәтті ән білем. Досындай көріп сырласса, ашармын сырдым мәндіген. Үлбір өтіп өкудей алақанда тербетем, алақанда тербетем, жорғалағандай салбырым. Жайсаң жанға ежелден, жайсаң жанға ежелден, жабырқатпауға сақ жүрем. Қырыс жандарға кезенген, қырыс жандарға кезенген, қатты келетін әдетім асау өзеннің арнымен, кезеңнен тосып көрейін, кезекті беріп алдымен, топ жарып келсең Топ жарып келсең кеңеске, қадірлеп өтем мәңгі мен. Долданып келсең егеске, ол кезде басқа әңгімем ай. Жаңа мақамды көрейік. Кез болып бұл жігіттің қалағаны, қызық екен қиылып қарағаны. Ай сәулені көре сап сахнадан, бір өзіне ұқсатып балараны. Айналдым бүгін соққан жүрегіңнен, айналдым мені күткен тілегіңнен. Балара болсаң Ерлан қасындағы, найзадай тікені бар гүл едім мен. Жұлдыздай жарқырап бір жанасың ғой, десе де әлі шала баласың ғой. Абайсыз тікеніне тап болғанда, тоғырған баларадай таласың ғой. Ал енді тәттімізге тиіп қалсаң, сахарный диабет боп қаласың ғой. Ағайын бермен қарай жақындаңдар, мерейін осы айтыстың асырғандар. Ютуб пен Инстаграм, Фейсбуктың тікелей эфирінен қосылғандар. Ал енді Қаскелеңнің құшағында көңілі қызғалдақтай ашылғандар. Мұқағали Қасым мен Ерман жүрсін, жырымен таңдайыма қосылғандар. Жүрсіннің жақсылығын көрген қыз ем, мені де бір шәкірт деп мақұлдаңдар. Айтысқа шықпағалы 10 жыл болды-ау, десе де ақын атым жасымнан бар. Тойлары ақындардың тойланғанда, дегесін оттай жанып лапылдаңдар. Үйімде тыныш қарап жата алмадым, Айсәуле қайдан жүр деп шошынбаңдар. Мерейтой құтты болсын, жүрсін аға, алашқа ардақталған атың заңғар. Аяулы бақыт Жамал анамыз да өзіңнің бақытыңа қосылған жар. Жарасып жарты ғасыр келесіздер, жырлайтын сіздер әлі ғасырлар бар. Алтыным ардақтаған беу алмадым, айналдым тауың түгіл тасыңнан әр. Бір өзі мың кісіге татитұғын, білетін сөз қадірін ақылмандар. Сағынған қызың келіп сәлем берсе, қанекей оттай жанып лапылдаңдар. Сіздерге қол соғыңдар деп айтпаймын, бірақ та үнсіз қарап отырмаңдар. Қашанда жақ болады аққа құдай, армысың Қаскелеңнен тапқаным ай. Кездейсоқ жеребеден кезіккенде, бұйырған бақытым деп мақтадым ай. Желпініп жеті суға келген шақта, өзіңнен артық бақыт таппадым ай. Ал өзің бақытсыз боп отырғандай, жанарың неге қызыл әппағым ай. Жан алғыш бір айда Үдірейіп отқанын. Араға сыйластықты елшідей, араға қимастықты көршідей. Алтын деп қалай періште жолдан тайған, алтын домбыра айтысын көрсегей. Ал енді асыл домбыра айтысында асылдың асылдығын көрсетейін. Ал мәнісін ұқтырғандай ән салыптың. Айсәуле салсын әнді салса бұл күн. Гүлден өлген араны көріп пе едің? Осындай логикадан шаршадым мың. Мен деген тікені бар гүл едім деп соншалық керегіне жар салудың. Сендегі тікен неткен жұмсақ еді, қаттырақ білінбейді онша құрбым. Мынандай жұмсақ тікен ұстап тұрған арманы да жоқ шығар саусағымның ай. Ау елім деп толғанғасын сірә бұл ми. Теңшедім домбыраның құлағын күй. Екі көзің қызарып кетіпті деп, сен маған дұрыс сөздің бұлағын құй. Білмеймін не екенін, қызды көрсем қызарып құрғыр көзім тұрады ылғи. Қолдаса қаскелеңдей ұя бұл күн, барлығын талмай басам қия қырдың. Үкідей үдірейіп қарадың деп жасаған түрің қара қиярыңның. Үкідей үдіреймей ерше толғап, отырмын топқа бүгін сыяр ұлдым. Өйткені терең толғар жөнімде бар, шарықтайтын шағында қиялымның. Жүрсін ағам өткізген айтыстарды бала күннен санамақ құя білдім. Бекжан мен Мұхамеджан жырын жаттап, Ораздың өлеңімен жиі ауырдым. Содан кейін қол артып ақ қағазға сарғайған сағынышымды сия қылдым. Шүкірлік ата жұртқа аман жетіп, көп көптігін білдім әлі жиярылдым. Сондықтан үкісің деп қомсынбастан кеңнен толғап сөйлеуші сірә құрбым. Тек тағаның ұрпағы болғаннан соң дүбірінен тани біл тұяғымның айы. Ал өмірден ақымақта арыс өтер, көп пенде соны білмей шалыс кетер. Сен менің бұл түрімді жырлағанша миыңды кез келіп тұр нағыз кетер. Атырауда біраз жер олжаланып, іс болды өсек төртер намыс кетер. Қытайларға жеріме көз алартып, жымсыма ағызып жүр табыс қатер. Біріңді бірің дос көр деген сөзді әншейін деп ойлама таныс мәтел. Мысықтардың тірлігін тоқтатпасақ болашақ тимей қалар барысқа төр. Сондықтан кеңнен толғап Айсәулежан аларға өлең айтшы ғарышта төр. Шыққан қауым қаншалық биік болса, дауысың да соншалық алыс жетер ай. Ал ақынмын деп жыр жайын білген басқа, бастайтын әңгімеңді бірден баста. Жаңалық енгізем деп осы жолы бола ма бұл сөзіңнен үлгі алмасқа. Қасыңа мен де содан жетіп келдім, осындай жақсылықтан құр қалмасқа. Ендеше сол сөзіңді ақтағандай басатын қадам таңғамыңды тыңнан баста, жаңалық күтіп бүгін келген кезде, түкті көрмей қайтпайық түрден басқа. Айналайын асылым, жоқ бедіңе ғашығым, ай сәулені көре сап, ойланып басты қасының. Сезіммен қалқам ойлама, сөзімнің айтсам ашығын. Некелі жардың бірімін жинаған кесе қасығын. Үй артында кісі бар, алшыдан түспес асығын. Жігітім, сен осыны білесің бе? Білесің бе, жылайсың, күлесің бе? Алматыға келген соң ақиқатты тастау мүмкін емес қой, күлесің бе? Жырласаң жердің дауын жырла дейсің, жырлайын енді құлақ түресің бе? Жер дауын, жесір дауын шешкен елміз, жетім дауын бір сөзбен кескен елміз. Төле би, Әйтеке би, Қазыбек би, билердің нақылымен өскен елміз. Қабанбай, Бөгенбайдай батырлардың жолымен талай көлді көш кешкен елміз. Асанның қайғысымен қайғы жұтып, жер үшін керуен болып көшкен елміз. Сол жердің бүгін неге тартысы көп, бөле алмай шығысы мен батысы деп. Шетелге жалдап бере салам дей ме, Қарынбай көкелерім жатысы көп. 25 жыл Қытайға жалдап берсе, орманды өлкемізді басшысы жоқ. Жалдаған соң сатылу қиын емес, сол жалдау сатылудың сатысы тек. Ал қазақтың шіренген байларына орманды жер өлкемізді қатысты деп. Ал қазақтың шіренген байларына шаруашылық жерлерді қатысты деп, шаруашылық жерлерді сатып берсе, қарайтын мәселе емес ат үсті тек. Қытай түгіл қазаққа сатылмасын, қорғайық ұрпақтардың ақысы деп. Жердің бетін саудаға салғандардың бетінде жүруге де хақысы жоқ. Ұмытып жер анаға құрметті біз, шығардық қалай осы дүрмекті біз. Өз үйін қонағына билетпейтін, деуші едік батыр елміз, құрметтіміз. Төрдегі төрелерге айтатыным, тоқтатып осы айқай дүрмекті біз. Жердің астын саудаға салып болып, бетіне бастадық па тірнекті біз. Ұрпаққа көрің емес жерің қалсын, демесін беу бабалар құр кеттіңіз. Көңілсіз қалмау үшін сүйегіңде сүюге қара жерді міндеттіміз. Айналайын ақыным, ақыным менің жақыным, жырла дедің жер жырын, жетті ме қане ақылым? Ақын деген халықпыз, Жоқ нәрсеге бүгін көштің. Жаңалық әкелетін Айсәулем-ай, мен мұндай толғауларға бүгілмеспін. Тұлғалардың тойы боп жатқан кезде топ жарып алға шауып жүгірмес кім. Жаңалықты түсіндім, сен әкелген әдемі айтысымның үнін қостың. Бұдан кейін аңызды айта жүрер айтыспай айтысудың түрін қостың. Көңілінен Айсәулем сый көктетті-ау, жоқ сөзбен намысымды илеп кетті-ау. Сен мені сүйесің деп бір сөз айтып, жоқ жерден найзаменен түйреп кетті-ау. Суырып салма айтыс болады деп суырмайтын өлеңдер билеп кетті-ау. Төкпелердің айтысы болады деп тек қана төгілетін күй боп кетті-ау. Мен саған махаббаттық түкті айтқан жоқ. Осы жерден шабысың күйреп кетті-ау. Жарықтық үйіңдегі күйеуіңді дұрыстап не айтуды үйретпепті-ау. Ай, болғасын шынын сүйген текті қыран, мен енді елісіне бетті бұрам. Әр адамда төрт ана болу керек, баяғы бабалардан жетті бұл ән. Туған анаң, туған тіл, туған елің, туған жер, сол төртеуін етті мұран. Туған тілдің жағдайын білесіздер, қақпандағы көк жалғай көк құлыған. Көп балалы аналар баспанасыз көкірегі мұң нала кетті күмән. Туған елің сен сенген талай шенді арбайтын болып шықты-ау епті жылан. Қазынаңды шетелге ала қашып, қолыңда алаяқтың кетті мұраң. Туған жердің жағдайы тіптен ауыр, құрсағына құтырған тепті құлан. Көрінген көз алартып, азап артып деп отыр, еншімді алып бетті бұрам. Жоғарыға айтатын өтінішім, желескен арғымақтар шоқтығынан. Абыройың биік болсын айналаға, көз дармайтын мұнайдың көп құнынан. Төрт ананың жетейік қадіріне, сай болсын десең елім төрт құбылаң ай. Ай, биылғы болар демек көктем құтты, суыққа бар жүргізді өктемдікті. Халықтың таудай-таудай тұлғаларын індет боп ессіз ажал еппен жұтты. Қазақтың дарабозы Қабдеш атам кидірді қаралы қып шекпен бүкті. Өзгеше ұлт ақыны Есенғали көкемде жыл құстарын көктен күтті. Нұртілеу ағам енді экраннан сұхбаттан жүргізбейді зерттеу мықты. Қадірлі Ғазизадай Әптер апам бағытын мәңгілікте әттең бұрыпты. Жыраулардың жұрнағы Қайран Жәркен көрсеткен тұлғамен ау текперлікті. Бүгінгі той басы боп жақсылықтың көп бөлісер күн тусын көппен құртты. Баяғыда бабалар ауыл діндеп тарағанда шақырып ақындарды шеттен мықты. Бәдік айтыс жасатып, отмаздатып, өлеңмен аластапты жеткен жұтты. Бүгінгі келіп жеткен 16 ақын өлтіріп ортамызға төккен құртты. Серпілдіп сетінетсін сен бұзғандай жырлары семсер сүйер селткен мықты. Алматының төсіне қатқан мұзды, Алатаудың басына шөккен бұлтты. Ау, айналайын Айсәуле, Айсәуле деген әппағым. Жер жайды тәуір толғадың, жап-жақсы екен қақпағым. Көз сүріндіріп кетті ғой, тиындай желдеп шапқаның. Ұлт үшін істер қызсың ау, көп сөзін ойға сақтадым. Асыл домбыра, асыл домбыра айтысы, асыл домбыра айтысы келтіріп жырдың нақпабын суырып салар майданда. Тоқталмас жерге тоқтадың, ақын болатын түрің бар суырып сала сақтадың ай. Сезімнің жетегімен қиялдап қырдан түлкі іліп жүрсің. Ай сәуле бірақ саған ілдірмейді, дәл соны ақыл ойың біліп жүрсің. Уызға жарымаған жас баладай қылқылдап отқан мына түрің құрсын. Шарықтап кеттің сонша қиыр қатын, тартысып отырмайық 20 күн. Жердің жайын жырлашы деп өтіндің, жырладым, тағы кеттің қиын қатын. Айтыстағы бағымды ашатұғын, досым болшы деп едім қиырдасың. Дос болмасаң қарағым әрі жүрші, талпынар дейсің сонша қиын қатын. Сезімменен сенімді шатастырып, сан түрлі ойлар бар екен миыңдатын. Сілекейі шұбырған аш қасқырдай, мен сені бір түсінсем бұйырмасын. Неге қатысы бар? Атқанда азаттықтың азаптаны, өнердің өркендейді өз ақтаны. Мұқағали Қасыммен Аймергенов, жырында жалындаған қазақ жаны. Солардың жетпей кеткен бір тойына жүрсін Ерман жетті ғой ғажап бәрі. Ол күнге менің жаным құмарғанша, мен өзім де ән салам түн ауғанша. Жығылған балуанға да бәйге берем, адалдығы сезіліп тұрар болса. Деп жырлаған Төлеген ғажап жаны, тыңдаса тасиды екен қазақ қаны. Барында жүрсін жырын бағалаған, Дулатты Атымтай деп жазат бәрі. Атадан қалған сөзді ардақтаған, жігіттің қай қашанда озат бағы. Жығылған балуанға да бәйге тіккен, мықты ерсіз болып тұрсыз қазақтағы. Қазақтың ер жүрсінін дана дерем, пейілін байтақ дархан дала дерем. 70 жас құтты болсын асыл аға, салмақты сәлиқалы сана дерем. Ғасырлық тарихы бар радиоға, төраға болғансыз зор аға деген. 100 жылдық тойларына байланысты, марқайып өзіңізден аға менен. Төраға деп төріне суретіңді іліп қойған хабарды жаңа дерем. Жарқырап төрімізден қарап жүрсіз, дәл сондай болады екен дана деген. Осында бақыттайын бастығым бар, санасқан біздегі ақыл санаменен. Өзіңмен мақтанатын шаңырақтың тойыңа жыр шашуын ала келем. Болған соң Алатаудай атағыңыз, аламыз өзіңізден батаны біз. Ғасырлық тарихы бар радионың, жабылсын иығыңызға шапарыңыз. Тойлайтын қай қашанда тойымыз бар, ойлайтын қай қашанда ойымыз бар. Қазақтың радиосынан үлкен сәлем, қанеки қошемет деп қойыңыздар. Қазақтың ер жүрсінін асыл дерсің, Мұқағали кәдімгі Қасым дерсің. Ғасырлық тарихы бар радионың, ағама 100 жасаған жасын берсін. Жұлдыз жарықсың ғой, болатын болашаққа алыпсың ғой. Бір шапан жауып едім ағатайға, аң-таң боп аңырайып қалыпсың ғой. Ал енді көрерменді тыңдағайсың, мініп ап жырғайыққа зырлағайсың. Уақытыңды көп алсам кешірерсің, берейін кезегіңді жырлағайсың. Ал жұқаға болсын шапан құтты бүгін, көрдік қой Айсәуленің мықтылығын. Айтыс жеңсе жеңерміз деп отырмыз, шапан жеңсе жұмысым бітті бүгін. Айсәуле келтірмеймін ісің есім, ел сені шабытының құсы десін. Мен сені түсінбедім деп қоясың, ауыр алып қайтесің ішіңе тым. Өзі де мені бүгін түсінбейсің, айтысты түсінген күн түсінесің ай. Ал кешегі Беймембеттің жырлағы дер, жүрсін аға жампозсың жырларың өр. 30 жылдан бері қарай айтыс көшін өрге тартқан елсізді тұлға білер. Өзіңіз томағасын тартқаннан соң қасқырандар көбейді шыңда жүрер. Сіз қайрап бермегенде батыл айтар айналып кетер ме еді құмға жігер. Арқасын кеңге салып айтыс тыңдап рухани байыса жылда бұл ел. Соның биік басында сіз тұрасыз, секірді ұлт елге сыймол тудағы мөр. Қаншалаған жүйрік ақын шықты, мың жылқы су ішетін шумағы көл. Ұзақ ғұмыр тілеймін басыңызға, дәстүрге қорған болған тұлғалы ер. Келіңіз 80-90, тойлайық 80-90, 100 жасыңды болайық тойғандаумен жылда бігер. Себебі еңбегіңнің арқасында қызға күйме ат бітті ұлға мінер. Жақсылар жаққан отқа мін осылай, қаумалап жылынады бір қауым ел лай. Ал тазалықты таудағы таңдағы таудан жұттым, осындай бір айтысты арман қыппын. Жүрсін аға, сіз жасаған айтыстарда жүйріктердің сөзіне таңғалдық мың. Қасыңызда бір минут отырсам деп бала күнде мен қатты арман қыппын. Енді сізге жалғыз-ақ өтінішім, біреуі болмасам да саңлақ жұптың. 2 жылдай жүрейін айтысында азырақ бетін ашып жалғандықтың. Мұңзарын айтуыма мүмкіндік бер, аңырап арт жағымда қалған жұрттың ай. Ал қандастарға отырса ел деп, баяндап жырламайын неге жөндеп. Соңғы кезде жүргізген саясат, арғы бетте жүргізген саясаттың салқыны қатты тиді төбеден кеп. Ең алдымен молдалар мұңға батты, болғасын таслагерге шегеленбек. Одан кейін шекара аттағандар аяғын тұсаулаттай өреленбек. Тағы да түрлі-түрлі сылтаулармен өрмекшідей тоқылды шебер өрмек. Сонда тағы қазағым өздеріңсің, біздерді қолтықтан кеп жебеген көп. Сондағы биліктегі біраз адам араласып, құтқаруға сіңірді ерен еңбек. Содан кейін босаттық қазақтарды, құпиясы ашылғасын дере көрдік. Ал енді отаны жоқ ұйғырларды ол жақта ешкім әлі елеген жоқ. Сол кезде мың қайтара тәуба қылдым, атыңнан айналайын егемен деп. Енді менде жалғыз-ақ қиындық тұр. Енді бізде жалғыз-ақ қиындық тұр, әр күндері күтетін мен елеңдеп. Ортасынан жарылған отбасылар екі жақта етуде бөлек еңбек. Енесінен айырылған лақтар мен лағынан айырылған енелер көп. Бір-бірін күтіп жүрген жүрген жұбайлармен нағашы жиен құда бөленер көп. Шекара бірер жылға кең ашылса, миллион қазақ әрең тұр жөнелем деп. Құдайдан бес уақыт тілейтінім, қисын берер әр іске шеберен деп. Жарты көңіл бүтін боп қалу үшін ең соңғы бір мүмкіндік бере көр деп айт. Қайранда ару Алматым, қайранда ару Алматым, өтпедің қайбір сынақтан. Топырағың асыл, суың бал, алмай жаралғандайсың жұмақтан. Қасиет те бар бір сенде, қасиет те бар бір сенде, Жамбылдың әні төгіліп, Кененнің әні егіліп, аумаған кәусар бұлақтан. Қасірет те бар бір сенде, ал десе де жұртым бұл қалай, жүрсін ағамды тыңдамай. Ғасырдың ұлы ақыны Қасымның үйін құлатқан. Мұзбалақ ақын болса да Мұқағалиға мұңартқан. Ерлік те бар бір сенде, ерлік те бар бір сенде, 86-ның тұсында, 86-ның қысында, қарамай ауыр қысымға, тәуелсіздікке жеткізіп, СССР-ді құлатқан. Ерлік те бар бір сенде, асқарлы ала тауыңа аспанда қайда құмартқан. Ей, әр таңың болып нұрақтан, әнмен күй кетпей құлақтан, жақсылық болсын тек сенде, жыраулар түспей пырақтан. Көңілдеріңді көтеріп көмейлерінен жыраққаннан. Ал барлығын жиектері батағыңның, сәттілігін тіледім сапарыңның. Айсәулежан, сен маған ренжіме, суырып салма болған соң қапа қылдым. Алдағы сәттілігін көп тілеймін, биіктігін тілеймін асарыңның. Енді осымен орнынан қозғалайық, ыстығы қайтпай тұрып шапаныңның айы. Айналайын әппағым, әппақ деп сені мақтадым. Қара болсаң да негізі келеді ақпен жақтағым. Құрметтейміз қашанда ниетіңнің әппағын. Ораза айы туғанда той болсын деп бұл маңда баптадым, тілек баптадым. Ақыны, халқыңның асыл ақыны, халқыңның асыл жақыны, боп жеріп әркез баптағын. Ораза айы туғанда артық сөз айтсам кешіргін, мен де сені кешірдім, кешірдім. Ағарып атсын ақтаның. Қаскелеңге келгенде өзің болды-ау тапқаным. Уақыт та зулап барады, тыңдайық жүрсін ағаны. Осындай болып Тоқтағын тыңдайсың енді Осындай тоқтағын. болып тыңдайсың. Жұлдызың жансын жарқырап, шаба бер, шаба бер әркез арқырап. Болғайсың әркез мақтаным, жана берсін жұлдызың, ашық болсын аспаның. Аяулы асыл досыммен қоштасайық, осымен уақыт шіркін қасқағым. Рахмет, ақындар. Алдыңызда болсын, өркендерің өссін.